Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Жетісу арнасының эфирінде тұжырым хабары, студияда Алмат Хамид. Ал хабарымыздың бүгінгі қонағы Алатау әуендері концерттік бірлестігінің директоры Абзал Қуанышұлы. Абзал аға, қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік, кеш жарық. Абзал аға, енді мынау рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Алматы облыстық мәдениет басқармасы 30-ға жуық жоба ұйымдастырып жатыр екен. Енді соның бірі мынау Жетісу керуені. Енді бұл жобалардың барлығы осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында болып жатқаннан кейін мынау өнер адамдарына жалпы бұл рухани жаңғыру бағдарламасы қалай әсер етіп жатыр? Сіздердің жалпы тарихта бар ғой. Мен тәуелсіздік алған жылдары біз осы қаншама жаһандану жағдай өткен кезде елбасының көреген саясатының арқасында мынау мәдениетті қолдау жылы пайда болды. Ол жылдары қаншама құнды заттарымыз дәл осында бағдарламалардың себептігі болмайтын болса, сол кезде қаншама нәрседен айырылып қалатын едік біз. Соның арқасында елбасының тағы да бір бағдарламасы ол мынау мәдени мұра бағдарламасы болды. Соның арқасында қаншама жерлердегі өзінің кезінде айтқан бір сұхбатында мынау әр ауылдың әр әндері сол ауылда жоқ тау болсын, бесік жыры болсын, жаңағы қаншама адамның тал бесіктен жер бесікке дейінгі өмірінің бәрі әнмен әсемделеді ғой. Сол уақытта ғұрыптық әндер болсын, салттық әндер болсын, сал серілік әндер болсын, жыр, жырау, жыршылардың жырлары қаншама нәрсе қатталып, барлығы бір жүйеге келді. Енді осы заматта қазіргі технологияның дамуына байланысты мынау экономикалық кризистер дүние жүзін жайлай бастаған кезде рухани қаншама елдер қазір рухани кризисқа кетіп жатыр. Рухани дағдарысқа кешіріңіздер. Сол нәрсені тағы елбасы өзінің назарына алды да осы рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру мақсатында қаншама тапсырмалар қойды. Осының қаршында қаншама бағдарламалар пайда болды. Бұл өнер адамдарының ортасында жалпы өнерді сүйген халықтың ортасында үлкен дүмпу пайда болды. Біз жаңарып бұрынғы ескіден қалған көнеден қалған қаншама рухани құндылықтарымызды қайта бір ақтарғандай күй кешіп жатқан жайымыз бар. Соның арқасында міне облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы Баталов мырзаның қолдауымен тапсырмасымен облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының ұйымдастыруымен мынау Жетісу керуені деген үлкен бір жаңағы жоба іске асып жатыр. Соның аясында міне облыстағы ең үлкен жаңағы концерттік бірлестіктер, оның ішінде Сүйінбай атындағы облыстық филармониясы, Бекен Римов атындағы драма театр, сосын біз Алатау өвендері концерттік бірлестігі. Енді оның алдындағы біздің енді ең үлкен ұжымдар ғой. Сондықтан сол кісілердің естігені туралы айта кетейін. Мынау Сүйінбай атындағы облыстық филармония кешегі осы жаңағы Жетісу керуенімен мына Алматы облысының Жамбыл ауданы мен Балқаш аудандарының алыс шалғайда жатқан ауылдарына барып қайтты. Бекен Римова атындағы жаңағы драма театр жаңағы Кербұлақ, Жамбыл және Қарасай аудандарының шалғай ауылдарына барып қайтып жатыр. Соның ортасында Бекен Римов атындағы драма театр өзінің Қақ жолы деген үлкен жаңағы қойылымымен қаншама елдің қазіргі мынау енді жаһандану заманында дініміз бөлініп кетпесе екен деген оймен туындаған осы үлкен қойылымдарын қаншама ел жұртқа қойып қайтты. Соның ортасында қаншама адамдардың санасында қаншама ой туындатты. Бұның барлығының әрбір туындылардың, әрбір қойылымдардың, әрбір концерттік бағдарламаның артында әр жағында тәрбие жетіп, сана сезімді тәрбиелеу, елдің жұрттың ойына ой салу деген сияқты. Ал енді біздің Алатау өндері концерттік бірлестігі осы жаңағы жобаның арқасында біз мынау Алакөл ауданының қаншама түкпір-түкпірде жатқан ауылдың мекендеріне барып қайттық. Соның ішінде Қабанбай ауылы, Арқалы, Көлтума,
Лепсі, Тоғжайлау, сосын Балапанып атындағы ауыл, Еңбекші, Ынталы, Жыланды, Екпінді сияқты ауылдарды қаншама түкпірде жатқан ауылдарды аралап қайтты. Бұл мәдениет үйлері жоқ ауылдар ғой. Мәдениет үйлері жоқ, сосын болса да біз қаншама өнер ұжымдары жоқ. Енді мына Алматы мынандай мәселе бар ғой. Біз енді бәріміз осы өнерде жүргеннен кейін біз бәріміз осы өнерге ауылдан келген азаматтармыз. Өзің де ауылдың азаматысың, мен де ауылдың азаматымын. Баяғыда біздің кезімізде, біздің бала кезімізде, мектепте оқып жүрген кезімізде біздің ауылымызды сонау қаншама осы өнердің, қазақ өнерінің қаншама майталмандары келіп концерт қоятын. Соның бір екеуін айтатын болсам, өзім көргендерім, мысалға Мәдениет Ешекеев, Жәнібек Кәрменов, мысалы театрлар келетін, мысалға Мүлік Сүртібаев. Соның ішінде міне қазіргіде жүрген Асанәлі Әшімов ағаларымыз қаншама қойылымдарды келіп, немесе халықпен кездесіп, осындай бір рухани кештер өтіп жататын болатын, ауылда жиі болатын ондай зат. Соның арқасында мына мен сияқты, менің замандастарым сияқты өнерге құштар азаматтар, біз сол кісілерге ұқсасақ екен, осы кісілер сияқты жүрсек екен, халықтың сүйіктісі болсақ екен, халықтың осындай тамаша әндерін, халыққа осындай тамаша қойылымдар қойсақ екен деген еліктеудің арқасында біз осы ұлы өнер деген әлемге еніп кірдік. Соның арқасында енді кешелі бері қаншама әндерді айтып халықтың алдында бата алған жайымыз. Осы мақсат міне облыс әкімінің қолдауымен және тапсырысымен басқарманың ұйымдастыруымен осы іс қайтадан өзі жанданып жатыр. Біз осының арқасында қаншама ұрпақтың рухани жаңғыру деген осы. Рухани жаңғыру деп оны ойланып отыратын рет жоқ ешқандай. Елбасы берді, біз әрі қарай іске көшуіміз керек. Оны отырып тосып отыратын әрбір нәрсе жоқ. Біз үшін ешкім ойланбайды. Сондықтан осы нәрсенің бәрін пайдаланып, біз кешегі қаншама ауылға барып қайттық, иә. Енді ол ауылға ондай өнер адамдары жаңа айтып отырмын ғой. Жылына бір ақ рет барса да жиі барылмайды ондай жерге. Қаншама ауылдарды аралап келдік. Солардың қаншама балаларға біз сана сезімдеріне қаншама ой салып қайттық. Біздің ұлттық әндер мен патриоттық әндердің қаншалықты құдіретті екенін біз танытып қайттық. Өзінің елін, жерін және де тілін, дінін сүйу арқылы бүкіл әлемді тануға болатынына көз жеткізіп келген сияқтымыз. Абзал Қуанышұлы, енді қазіргі таңда қоғамда айтып жатады ғой. Бірі адам өзгерді десе, бірі заман өзгерді дейді. Енді мейлі адам өзгерсін, мейлі заман өзгерсін, мынау ауылдағы ағайын сол қалып қалған сияқты. Қалай ойлайсыз? Енді сіздер осы концерттік бағдарламалармен барып жатқан кезде жалпы ауыл жұртшылығы қалай қабылдап жатыр? Ауыл жұртшылығының мына төл өнерін сағынғанын байқадық біз ауылда. Әсіресе үлкен буын мен орта буынның ортасында. Ол жаңағы айтып отырған себебім кешегі дәстүрлендер. Кешегі біздің қаншама қатталып қалған ретроандердің халықтың алдына шығып соны айтқан кезде халықтың бізге берген алғысында шек жоқ. Әсіресе ақсақалдар, әсіресе әжелеріміз, шешелеріміз, інілеріміз, қарындастарымыз бұл осы әннің қайтадан сахнаға шығуына қуанды. Бұл енді ауыл сахнасын айтып отыр. Енді ол мына теледидардан көру бір бөлікті, адамның сахнада тұрып айтуы ол екі басқа дүние. Мына телевидениядан көріп отырғандағы дүние адамның жүрегін әсер етпеуі мүмкін. Өйткені эмоция телевизорда шектеулі ғана беріліп қалуы мүмкін. Ал оны тірідей сахнада отырып айтып, өзіңнің эмоцияңды халыққа көрсетіп, жаңағы әннің ішіндегі рухы қандай, оның айтылып атқан сөзінің, нақылдың қандай екенін халыққа жеткізу үшін тірідей жаңағы адамдардың көзіне көрініп айту бір бөлік. Осының арқасында біз қаншама халықтың өзінің елінің, жерінің, немесе ата-бабамыздан қалған төл өнердің сағынғанына өзіміз жетіп қайтты осы сапарларда. Бәрекелді, енді бұл жаңағы концерттік бағдарламаларда жалпы енді Алатау концерттік бірлестігінің қандай әншілер өнер көрсетті? Жалпы біз танымалы мысалға. Биылғы мен енді Алатау өнерінің жалпы өзінің шаруасын бірінші айтуға кеткім келіп тұр. Биыл біз концерттік маусымымызды Алматының мәдени орталығы дейді ғой енді, Алматы қаласы. Сол Алматының төрінде
Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияда облыстың әкімінің қолдауымен, басқарманың ұйымдастыруымен және де бір тағы да айта кеткім келіп отырғаны, бұл концертті біз елде қазір өнерді қолдайтын азаматтар баршылық, біз оны айта кетуіміз керек. Ол жақсының жақсылығын айтын ортасын дейді. Мына қазақ өнерінің ортасында қаншама таланттарды дүниеге әкелуге демеушілік көрсетіп жүрген азаматтардың бірі және де бірегейі ұлттық спорт түрлері қауымдастығының құрметті президенті генерал-майор Қайрат Сатыбалды мырзаның қолдауымен өтті. Осы концерттің уақытында біз жетімдер үйінен қаншама балаларды шақырттық, қарттар үйінен қаншама қарттарымызды, әжелерімізді шақыртып, олар келіп концертімізді көрді. Қаншама ұйымдастырғандар жалғыз Алматының орталығынан емес, Алматының шет шетінде жатқан ауданның орталықтарынан көрермендеріміз келіп тамашалады. Міне қызық. Бұл жерде жаңағы осындай қолдау, осындай демеудің арқасында біз халыққа өзіміздің нағыз өнерімізді көрсете білдік. Сол жерде біз байқадық, қазалдағы ине шашынша орын болмады. Біз Жамбыл атындағы мемлекет филармонияда концерт қойған кезде. Басында енді концертті біз енді бағдарлаймыз ғой. Ойбай 400 адам келсе де болады ғой деген енді әртүрлі өзіміз біз болжам жасаймыз. Бірақ анандай халықты көрген кезде әрине өнер адамның арқасы қоз басқа болмайды. Біздің балалар сол жерде қаншама өзінің жаңадан мынау рухани жаңғыруға байланысты бізде басқармамыздың тапсырмасы бойынша қаншама әндерді репертуарымызды өзгерттік. Сол репертуарларымыз сол халыққа ұсындық. Сол кезде байқадық. Халықтың оның ішінде жаңа орталықтың өзінде де халықтың өнеріне әлі де болса шөлдіркеп жатқан халықты байқап қалдық біз. Осындай дүниелер, осындай дүниелердің барлығы әрі қарай жалғасын таба беретін болса, нұр үстіне нұр болар еді. Жаңа енді өзің айтып отырған сұрақтардың ішінде біздегі өзі 40-50-ге тарта өнер адамдары бар. Оның ішінде мен өзі бір сұхбатымды өзің айта кеткен болатынмын. Бізде өзі облыстағы ең жас коллектив Құлансаз ансамбль. 79-шы жылы өнердің майталманы Қазақстанның ең халық әртісі Әсет Бейсеуов ағамыз құрған ансамбль еді ғой бұл. Кешегі қаншама өнер адамдары, мына Ұлжан Айнақұлованың өзі осы біздің Құлансаз ансамблінен бастау алды өксінің кезінде. Кезінде өксілер енді қаншама магикандармен жұмыс істеді. Соның арқасында біз осы жаңағы ағаларымыздың құрып кеткен дүниесін енді төмен түсіріп алу біз үшін үлкен сын. Әрине. Осының барлығын енді қазір жастардың ортасында да сен тұр мен атайындар көп. Соның ішінде мына Айдана Шұманбетова, Мақпал Тоқтағанова, бізде соның ішінде Гүлсезім Тазабек, Алуа Қосанова, Марта Төлепберген, Жарас Нақпек, соның ішінде Нұрлан Әшімов деген азаматымыз бар. Халыққа қазір осындай бағдарламалардың, осындай жобаның арқасында біздің азаматтардың да, азаматшалардың да аты шығып, қазір осы Жетісу өңіріне ғана емес, бүкіл Қазақстанға қазір аты шығып жүрген осы жас буын көп бізде. Оның барлығына біз тәубе етуіміз керек. Заманымыз тыныш, еліміз аман болатын болса, біз әлі бағындыратын асуымыз алда деп ойлаймын. Бәрекелді. Енді мынау 2017 жылға жалпы жоспарланған жоба енді өз мәресіне жетті, қорытындыланды ғой. Енді мынау келер жылға мынау мәдениет басқармасынан тыс өздеріңіз Алатау әуендері рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қандай да бір жоспарларыңыз бар? Әрине, Алматы, бұл жерде бұл Жетісу керуен тоқтап қалмайды. Біздің әкімнің қолдауымен ертең облыстық басқарманың тапсырысымен және кешіріңіздер ұйымдастыруымен біз әрі қарай бұл басқа шалғай ауылдарды аралау тоқтатпаймыз. Алла қаласа біз алдымызда қаншама жоспар болды бір-бір. Келесі жылы қаншама жаңағы юбилейлік даталар бар бізде. Соның ішінде бір айта кететініміз біздің өзі жаңағын айтып отырған бізді
осы Құлан саз ансамблінің дүниеге келуіне себепші болған Әсет Бейсеуов ағамыздың 85 жылдығы бар келесі жылы. Осы аясында да қаншама жұмыстар атқарылады. Әрине, облыс әкімінің қолдауымен, оның барлығы облыстық мәдениет басқармасының ұйымдастыруымен болатын заттар. Оның ардығы әр жағында бізде жоспар бар. Енді бір елде ендігі жылы өтетін Астанамыздың 20 жылдығы күтіп тұр. Бұл да үлкен бір жаңағы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қаншама іс-тұғырлар бар. Оның ішінде жаңа айтып отырмын ғой, бізде облыстық әкім, облыстық жаңағы мәдениет архивтер және мұра құжаттама басқармасының 28 жобасы бар. Соның ішінде біздің мынау жаңағы өнер ұжымдарына, яғни айтайын жаңа драма театр, Сүйінбай атындағы филармония және біздерге артылып отырған мәселелер көп. Кеше өткен мысалға мәңгілік сарын, мәңгілік елдің мәңгілік сарыны қандай тамаша өтті. Халықтың ортасында дүмпу бар. Оны қаншама ел естіп жатыр. Алматының маңайы, оны облыстардағы қаншама дүмпу осыдан кетті. Қаншама әрі қарай облыстарда қазір жер-жерлерде мына дәстүрлі өнерге, соның ішінде дәстүрлі күй мен әнге деген жырға деген эпостарға деген басқаша көзқарас пайда болады. Әлгі бірді бірге себепші болады ғой. Сондықтан осы мәселелер әрі қарай жалғасын табады деп есептеп отырмыз. Соның ішінде жаңа мәңгілік сарын, ертеңгі күні тағы да біздің тарихи құндылықтарымызды әрі қарай дамытатын қаншама энциклопедиялар, қаншама жаңағы диск жинақтар дүниеге келеді деген алдыда мақсат, бізге міндет қойылған. Алла қаласа, біз әріде осы бастап жатқан алдыда жасайтын шаруаларымызды әрі қарай жасаймыз деген ойдамыз. Енді өзіңіз айтып кеттіңіз, мына жетісу керуені биылғы жылмен ғана тоқталып қалмай, келесі жылға да жалғасады деп. Енді өзіңіздің бағамыңыз бойынша, енді мынау биылғы жетісу керуені, мынау 2017 жылдың жетісу керуені қандай баға бересіз? Жоғарғы деңгей. Мүмкін енді мынау енді биыл басы болғаннан кейін бір көңіл толмайтын, алдағы уақытта бір алып қосатыны бар. Мына өнер адамына баға беретін халық. Өнер адамына, жалпы өнерді біз енді айтамыз ғой, біз халықтың, мен қазіргі айтып отырған дүниемнің барлығы халықтың кешегі мынау қойылымдар мен концерттерімізге келгендегі халықтың көзіндегі ұшқын оттан жаңа көз жанарындағы білуге болады. Бұл жаңа қолшапалақтау, қолпаштау халықтың. Ал енді бұл жетісу керуені жоғарғы деңгейде өтті деп есептеймін өз басым. Халықтың ортасындағы біздің жаңаға бізге айтқан алғыс хаттар, қаншама алғыс хаттар келіп жатыр халықтан. Қаншама бізге келіп жаңағы сайтымызға түсіп жатқан қаншама алғыстар болып жатыр. Оның өзін өзіміздің көзімізді көріп қайттық. Қаншама халық сахнаға шығып, ақсақалдарымыз бата берді бізге. Бәрекелді. Халықтың артына, ортасынан шығып, аудандардағы, ауылдардағы әкімдер халықтың атынан қаншама ықыласын білдірді бізге. Осының барлығы бізге қанат бітірді десем, артық айтқандығым болмайды. Келесі жылды да біз тоқтатпаймыз. Бұның артында қаншама анау, мысалға Нарынқолдағы, анау Қытаймен шекаралас қаншама ауылдар бар. Біз әлі аралауымыз жатқан. Оның артасында мынау Қырғызбен шекаралас, мынау әр жағындағы Жамбыл облысымен шекаралас қаншама шалғай ауылдар бар, кішкентай ауылдар бар. Солардың ауылдарына біз күн жылыда болса да далада да қоюға қазір бармыз. Оғанда да Құдай оны көрсетір. Алдағы жоспарларымызда осы жоспарланған шалғайда жатқан ауыл бізді күте берсін, біздің тілеуімізді тілей берсін. Алла қаласа халықпен жүздесеміз деген ойдамын. Бәрекелді. Енді Абзал аға, енді соңғы сұрағымды қояйын. Енді бұл біздің облыс көлемінде іске асып, жүзеге асып жатқан жоба. Енді осы жобаны мысалға Қазақстан бойынша, Қазақстан төңірегінде мысалға өзге облыстармен барып, жаңағы өзге облыстар бізге келіп, сондай бір жобаларыңыз, ойларыңыз бар ма? Әрине, ол бар, ол іске де асып жатыр. Мысалға өткенде білесіздер, Жамбыл облысының филармониясы бізге келіп, қаншама елді мекендерді аралап концерттерін беріп жатыр. Ендігі кезек біздікі.
Біздікі болғанда ол филармония, драмтеатр, сонда Алатау өндері концерт бірлестік. Осы филармония мен театр, және біздің бірлестігіміз Алла қаласа Жамбыл облысына, одан кейін Шымкент, оңтүстік Қазақстан облысына, оның ар жағында қазір біздің алдымызда тағы да бір қойылып отырған тағы бір жоспарымыз бар, ол Қызылорда облысы. Одан кейін батыс жаққа шығамыз, Қарағанды, мына жағы шығыста, шығыс Қазақстанды өткенде өздеріңіз тамаша білесіздер, қандай үлкен концерт қойып қайттық. Осының бәрі жалғасын табады. Біз ол өзіміздің жоспарымызда бар дүниелер қазір. Жақсы. Абзал аға, жаңа өзіңіз сөзіңізді айтып қалдыңыз, енді Шалғайда жатқан ауылдар бізді күтсін деп. Енді жалпы жоспарда қанша аудан бар? Сонымен қай аудандардың ауылдары күтеді екен? Енді бәлкім мынау көгілдір экранның ар жағында отырған көрермендер қуанып қалар, бізге де келетін шығар деп. Әрине, біз енді осы жолы, ендігі жолға жоспарлап отырғанымыз ол мына Нарынқол жақтар, Райымбек ауданы. Сонымен қатар біз енді бармаған жер Жамбыл мен Қарасай. Біз енді Алматының төңірегінде тұрғаннан кейін біз енді алыс жаққа шығып мына екі өнер ұжымымен біз енді келісім шарт бойынша жұмыс істейміз. Енді бір-біріміздің ауылға барғанымызға, біріміз енді бармауға келісім шарт жасасқанбыз. Ендігі кезекте біз сол Жамбыл ауданы, Қарасай ауданының алыс Шалғайда жатқан ауылдар, Алматының маңайы емес. Сонымен қатар жаңағы мына Райымбек ауданы, соның енді әр жағында Ұйғыр ауданын аралаймыз ба деген өзі ретімен бәрінің оның міне жоспарда берілген, сондықтан енді бекітілген. Ендігі біздің ойымыз, қазір жоспарымыз бірінші осы Райымбек ауданын Шалғай ауылдарын аралау болып тұр. Жалпы алдағы уақытта облыстағы барлық аудан қамтылады. Барлық аудан қамтылады. Бұл бағдарлама, бұл жаңағы жобаның арқасында біз әлі де қаншама, бағанағын айтып кеттім ғой, қаншама Шалғайда жатқан ауылдарды, тағы қайталап айтамын, Шалғайда жатқан ауылдарды біз аралайтын боламыз. Енді уақытымызда бар екен, енді соңғы сұрақ, Алатау әуендері концерттік бірлестігінің құрамын одан әрі кеңейту жалпы ойда бар ма? Бұл да қазір ойда бар. Әкімнің қолдауымен, біздің облыс әкімінің қолдауымен және де басқарманың қазіргі өзі бізде тапсырмасы бар. Бұның арлы Алла қаласа, бұл әрі қарай әртістердің құрамын әрі қарай кеңітеміз деген үлкен жоспарымыз бар. Алдыда қойылған оның нәрсе. Жақсы, рахмет. Абзал Қуанышұлы, енді уақыт бөліп келіп, сұхбат беріп, барлығын бүге шүгесінейін айтып бергеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Енді өнерлеріңіз өрге жүрсін. Рахмет. Халықтың қошеметіне бөленіп жүре беріңіздер. Істеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, біз өздеріңізбен қоштасамыз, амандықта, саулықта жүздесейік. Сау саламатта.